концерттің үлкен сахнасында композиторлар портреттері циклының жаңа симфониялық музыка концерт өтті. Ирландиядан келген маэстро Дерек Глисонның жетекшілік етуімен Қазақ мемлекеттік симфониялық оркестрі өнер көрсетті. Бұл концертті Ақштан келген солист Владимир Дюмен бірге өнер көрсету бақыты бұйырды. Сонысымен де бұл кеш мен үшін ерекше. Ортақ музыкант достарымыз көп болғанымен, бұған дейін бір сахнада ешқашан кездеспеппіз. Концерттік бағдарламаға Еуропа классиктерінің ең танымал симфониялары енді. Олардың арасында Дворжактың 1893 жылы тұсауы кесілген «Жаңа әлемнен» деп аталатын «Миминор нөмірі 9-шы» симфониясы болды. Сондай-ақ ғасырлық тарихы бар тағы бір симфония тыңдарман қауымға тарту етілді. Ол Ян Сибелиустың оркестрмен бірге скрипкада орындауға арналған «Реминор» концерті болатын. Я был самым первым студентом. Өнер ордасының алғашқы студенті әрі алғашқы түлегі болған едім. Нұрсултан қаласына келген кезде әрдайым үйге оралғандай болам. Міндетті түрде мұғалімдеріммен, достарыммен кездесіп, альма-матерге келіп қайтам. И радостно. Елордалық өнер университетінде Роза Бағланованың 100 жылдығына арналған көрме ашылды. Атаңызға айналған әншінің құрметіне арналған туындыларды Қазақ ұлттық өнер университетіне қарасты мектеп-интернаттың оқушылары, университет және колледж студенттері мен педагогтері дайындады. Осы жобаны маған ұсынған кезде мен бірден қабылдадым. Өйткені Роза Бағланова, мен өзім Қызылорда қаласынан болғандықтан, мен үшін үлкен мәртебе болды. Бұндай үлкен жобаны алып шығу әрине маған үлкен қуаныш. Сондықтан мен бұл жобаға біз бір жылдай дайындалдық. Қазақтың бір туар қызының бейнесі көрмеге қатысушыларды түрлі жанрдағы туындыларды дайындауға шабыттандырды. Мұнда картиналар, графикалық жұмыстар, мүсін сонымен қатар компьютерлі графиканы қолдану арқылы жасалған плакаттар да бар. Я подготовила к выставке сәукеле, которую сама сделала. Роза Бағланованың сәукелесін негізге ала отырып, өзім мынадай бас киімді дайындадым. Маған оның осы сәукелесі қатты ұнайды, өйткені ол ерекше. Бір емес, бірнеше қателеспесем, 8 үкі тақтым. Тут я сделала 8 букв, и это очень красиво выглядит, мне это нравится. Түркістан музыкалық драма театры 4-ші туындының тұсауын кесті. Ашылғанына жыл толмаған өнер ордасы бұл жолы көпшілік назарына Қорқыт туралы аңыз қойылымын ұсынды. Балет труппасы бұған дейін тек драмалық спектакльдерде бой көрсетсе, бұл жолы толыққанды пластикалық туындыда өз өнерін ортаға салды. Көбінде біз Қорқыт деген кезде қария абызды көз алдымызға елестетеміз, өйткені ол Қорқыт атамыздың артында қалдырған үлкен орасан зор мұрасының белгісі ретінде ол жаңағы осындай абызға теңелгенімізде тектен тек емес. Қобыздың иесі Қорқытты балет артисі Еламан Әбдіхалықов сомдады. Бұл оның алғашқы басты рөлі болды. Форма подачи материала это... Жалпы түркі халықтарына ортақ мәнге е, бірақ материалды ұсыну формасы басқаша. Бұл заманауи пластикалық спектакль. Музейлік зерттеу не қазба жұмыс емес. Мақсатымыз заманауи көрерменді барынша бағзы заманға енгізіп, келмеске кеткен кешегі күнмен байланыс орнату. Көрермен қойылымнан қобызбен қоса астаналық арудың үнін тыңдап ғажап музыкадан сусындады. Елордадан арнайы шақырылған артист алғашында бесік жырын орындаса, кейін батырлар жырымен көпшілікті жігерлендірді. Бүгінгі қойылымда екі ария орындадым. Шығарманы эмоционалды тұрғыдан жеткізу қиынға соқты. Өйткені сөз ауыр, мағынасы терең. Шығарманың мән мағынасын көрерменге толыққанды жеткізу үшін алдымен өзің жақсылап түсініп алу керек. Осы тұрғыдан да қиындау болды маған. Қорқыт туралы аңыз Түркістан музыкалық драма театрының 2022-ге жоспарлаған соңғы премьерасы емес. Жыл соңына дейін театр труппасы тағы бір туындының тұсауын кесіп, көрермендерін тағы бір серпілтпек. Ал енді алдағы күндері сынылатын мәдени шаралардан құлағдар болыңыз. 27 мамыр күні Қалибек Қуанышбаев атындағы музыкалық драма театры Сәкен Сұңқар спектаклін көрермен назарына ұсынады. Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармония 28 мамыр күні тыңдарман қауымды «От классики до этно джаза» концертіне шақырады. 29 мамыр күні Қазмедиа холл залында «На одном дыхании» спектаклі қойылады.